Сәлеметсіздер ме оқушылар? Математика сабағын бастаймыз. 19-шы сабақ. Оқулығымыздың 48-49 бетін ашып дайындала қойыңдар. Бүгінгі өтетін жаңа тақырыбымыз есепті модельдеу деп аталады. Оқушылар алдымен ең бірінші ауызша тапсырмаға назар аударайық. 48-ші бетінде оқулығымыздың 48-ші бетіне назар аударып қараймыз. 48-ші бетінде бірінші тапсырманы көріп тұрсыңдар ма оқушылар? Әртүрлі сандар жазылған, әртүрлі сандардың қасында сөздер жазылған екен. Осы сандарды кему ретімен жазып көрсеңдер, мақал құрастырылып шығарылады екен. Ең кіші сан қай сан? Ауызша тапсырманы жаймен орындап, қандай мақал шыққанын маған кері байланыспен айта қойыңдар. Одан соң келесі тапсырмаға назар аударамыз. Дәптерлерімізді ашып, бүгінгі күннің жадын жаза қойыңдар. Бүгін 28-ші қыркүйек. Тақырыпты жазамыз: есепті модельдеу. Одан соң тақырыптан соң көркем жазу бар, яғни 34 деген санды және 35 деген санды көркем жазуға әдемілеп жаза қойыңдар. Жазуларымызды әдемі әрі ұқыпты қылып жазамыз. Одан соң, жазып болғаннан соң, үшінші есепке назар аудара қойыңдар. Осы есептерді шешу жауабы арқылы өрнек құрастырып жазасыңдар. Одан соң барлық тапсырмаларды орындап болғаннан соң кері байланысты едус арқылы жібереміз. Сабаққа белсене қатысқан оқушыларға